Саламатсыздар оқушылар. Бүгін біздің ашық сабағымыздың тақырыбы шар және оның бөліктерінің көлемі. Осы ашық сабағымызды 11-ші А сыныбында өткізіп жатырмын. Ары сабағымызды бастайтын болсақ, негізгі оқу мақсатымыз 11, 3-16 шардың және оның бөліктерінің көлемін табу, формулаларын білу және оларды есеп шығаруда қолдану. Бүгінгі негізгі сабақта бастамастан бұрын сынып тексеріп алайық. Бүгін сыныпта кім жоқ? Келіңіз бе? Үй тапсырмасы олай болса, кім жылдам ойыны арқылы бастаймыз. Ең әуелі біздер бүгін тақырып бойынша айналу денелер дегенімізде сұраққа жауап беріп алайық. Кім айтады? Айналу денесі. Мәдина айтады. Белгілі бір фигураларды кеңістікте айналдырған кезде пайда болатын денені айналу денесі. Жарайсыз, жақсы отырауыңыз. Топ басшылары, бірінші топта Аида, екінші топта Арина, топ басшысы оласыз. Топ басшылары өздеріңіздің топтарыңызды бағалап отырасыздар. Әрмен қарай, қандай фигураны айналдырғанда шарды алуға болады? Қандай фигураны айналдырғанда шарды алуға болады? Шарды осы дөңгелекті оның диаметрі жатқан түзуден айналдыруға арқылы алуға болады. Жақсы, жарайсың. Қандай фигураны шар деп атаймыз? Біз шарды өттік қой. Берілген нүктеден белгілі қашықтықтан аспайтын кеңістіктегі нүктелерден тұратын фигураны шар деп атаймыз. Жақсы, жарайсыңдар. Келесі сұрағымыз шардың радиусы дегенімізде кім айтады? Шардың радиусы айта қойыңыз. Шардың радиусы. Айта беріңіз. Шардың радиусы дегеніміз кім айтады? Жақсы, айта қойыңыз сіз. Шардың центрі оның бетін жатқан кесілген нүктесі қосатын кесіндінің шардың радиусы. Жақсы, радиус. Әрмен қарай соңғы сұрағымыз диаметр дегеніміз не? Айта қойыңыз. Диаметр дегеніміз шардың центрі арқылы өтетін қорытады, шардың диаметрі деп атаймыз. Жақсы, отырамын. Олайса диаметрдің формасы неге тең екен? 2 радиусқа тең. Ал радиус тауыш естеміз? Диаметрді 2-ге бөлеміз дейміз. Осы бүгінгі өтетін тақырыбымыз бойынша айналу денесіне қандай фигуралар жатады деп айтамыз? Шар, конус, цилиндр. Жақсы, дұрыс. Шар, конус, цилиндр дейміз. Енді бүгінгі тақырыбымыз шардың көлемі дейді. Яғни шардың көлемін табу үшін оның бетінің ауданы мен радиусының көбейтілсін 3-тен 1-не тең. Яғни B тең болады 3-тен 1 SR. Ал S-тің орнына біз берілген шар бетінің ауданы 4πr квадратқа тең екенін біліп, осы формуланы орнына қоятын болсақ, бізде жалпы шардың көлемі 3-тен 4πr куб деген формула шығады екен. Мына жерде S-тің орнына 4πr квадрат болса, r квадратты r-ға көбейткен кезде r куб шығады. Яғни бүгінгі тақырыбымыз шардың көлемі сонда 3-тен 4πr кубқа тең екен. Осы шардың ішіндегі бөліктер бар бізде. Біз осы шардың бөліктерінің сегментті секторды қай курста өтеміз? Планиметрия курсында өттік. Олай болса, сфералық сегмент деп отқанымыз шардың қандай да бір жазықтықпен кесіп алынған бөлімге екен. Бұның көлемі πh квадрат, жақшаның ішінде r азайтылған 3-тен 1 h-қа тең. Бұл бізде сфералық сегменттің көлемінің формуласы. Әрмен қарай, шар секторы 3-тен 2 πr квадрат h-қа тең. Яғни шардың секторының формуласы 3-тен 2 πr квадрат h-қа тең. Осының ішіне бізге шардың көлемі, шардың секторының және сегменттің формуласын дәптерлерімізге жазып аламыз. Енді осы тақырыбымызды жазып, керек формуламызды жазып болғаннан кейін, әрмен қарай осы тақырыпты жалғастырып, мысал арқылы түсіндірейін сіздерге. Оқушылар қарайтыңыздар. Бірінші мысал. Диаметрі 12 см шардың көлемін табыңыз дейді. Берілгені шар. Диаметрі 12 тең болса, оның бірінші көлемін табу үшін біз формулаға көлемі формуласы неге тең? 3-тен 4 πr кубқа қоямыз. Диаметр 12 болатын болса, оның радиусы неге тең болады? Дұрыс 6-ға тең болады, себебі диаметрі 2-ге бөлеміз екен. Әрмен қарай көлемін табу үшін 3-тен 4 πr куб деген формулаға қоятын болсақ, жауабы 288 π сантиметр куб болады екен. Яғни кубтың көлемінің өлшем бірлігі әрдайым не болады? Сантиметр куб, метр куб болып есептеледі екен. Енді қазір әрмен қарай топпен жұмыс жасаймыз. Мен әрбір 2 топқа тапсырма беремін. Бұл домино әдісі деп аталады. Топтық жұмыс. Бұл тапсырмалардың астында тақтада көріп тұрғандай дескрипторлар тұр. Сол дескриптор арқылы сіздер бірінші нені табу керек? Сол табатын шардың бірінші есепте шардың көлемін таппайға шардың көлемін табасыз. Екіншіде шардың биіктігі, шардың секторының көлемін табасыз. Одан кейін екінші топта сегменттің көлемін табасыз, және шардың көлемі арқылы радиусын есептеп, ауданын табасыз дейсіздер. Енді осы есептерді домино әдісі арқылы мына жерде сіздерге жауаптар берілген. Есепті шығарып болғаннан кейін жауаптарды жабыстырып, қай есептің жауабына сәйкес келеді, сол есептің жауабын әр есептің қасына белгілейсіздер, тапсырасыздар.
Екінші есепті ақылдасып шығара береміз. Қалғаныңыз әрбіріңіз дәптерлеріңізге шығара беріңіздер. Бірінші сорт есептерін шығарып болсаңыздар, мына жерге келіп, топпен қорғайсыздар. Оған екінші топ есеп шығара бересіз. Болдыңыздар ма бірінші топ? Бүгінгі тақырып бойынша дискрипторлерді қараңыздар. Бірінші топтың дискриптор тұр, әрбір есептің астында, және екінші топқа да әрбір есептің астында дискриптор тұр. Яғни осы дискриптор бойынша сегменттің көлемін табасыз, екінші шардың көлемі арқылы радиусын есептейсіз және ауданын табу формуласын қолданасыз. Бірінші топ. Келе қойыңыздар, тоғауға. Бірінші топтан кім екі оқушы шыға қойыңыз. Екінші топ дайындап отырамыз, бірінші топ қорғап болғанша. Бізге бірінші есепте шардың көлемін табу деген. Бізде көлемнің формуласы 3/1 куб. Жауап 36 пи болады. Иә. Себебі біз 3/1 кубта жоқ. Сонда 27 шықты. 27-ні 3-ке бөлгенде 9. И 9-ды 3-ке бөлгенде 36 пи шықты. Формула жұмысы. Екінші есебін айтамыз. Екіншісі жауап бізде 112-ден 5 пи. Иә. Қай формула салдыңыз? Сектордың көлемінің формуласы. Жарайсыздар. Екі есебі де дұрыс екен, топ басшысы бағалы отырасыз, шыққан оқушылар. Келесі екінші топ келе қойыңыздар. Екінші топ. Екінші жауап екеуін де жабыстырасыз, мақпен қоясыз. Жабыстырмақ пен жабыстырмақ. Екінші топтың есебін мына бір тақтада қарай қойыңыздар. Бұда да бірінші шар берілген, оқи қойыңыздар. Шардың радиусы 8 см. Егер шар сегментінің биіктігі 3 см болса, осы сегменттің көлемін табыңыз. Бізде жауабы 63 пи сантиметр куб шығады. Оны шығару үшін сегменттің көлемінің формуласын пайдаланамыз. Ол пи h квадрат, жақшаның ішінде r минус 3/1 h. Әрбірінің орнына қойған кезде сізде не шықты? 63 пи сантиметр куб. Жарайсыздар. Келесі төртінші есепті айта қойыңыз. Егер шардың көлемі 3-32 пи болса, биіктің ауданын табыңыз. Шардың көлемінің ауданына салғанда бізде 50,124 шықты. Жарайсыздар. Жақсы. Топ басшы бағалы отырамыз. Екі есебінде. Енді кітаптарымызды аша қойып, бәріміз бүгінгі тақырып бойынша оқулықпен жұмыс жасаймыз. Оқулықтан біздер шардың бірінші есеп 28-де үшіншіні және 28-де екінші есепті шығарамыз. Әрбір есептің астында дискрипторлар. Бірінші 28-де үшінші есепте маған тақта келеді. Айында келе қойыңыз. 28-де 28-де үшінші есепте келесі есепте айына келе қойыңыз. Айынан мен айына. Кітаптарын алып шығарыңыздар. Әркім өзі шығара береді. Жеке жұмыс. Кім есеп шығарып болады, маған айта қоясыздар. 28-де 3 және 28-де мына жерде циркуль бар ғой. Циркуль бар, жұмыс жасаңыз.
және 28-де 7 деді. Бүгін тақырыпқа берген есептер дискрипторын жағынан есептің белгілерін оқи көріңізші. 28-ден болғанда оқи көріңіз. Шардың центріне 8 см қашықтықта қарастырылған массының радиусы 6 см. Шардың көлемі табылды. Шардың көлемін табу үшін қандай формуланы қолдандыңыз? Шардың көлемінің формуласы Пифагор теоремасы. Пифагор теоремасын қолдандыңыз. Сонда сізде радиус неге тең болды? 6, Радиус 10-ға. Көлемінің формуласын салған кезде 4 жақсы, жарайсыз. Келесі екіншілік берген оқиғаңыз. 3 шардың радиусы 3 см, 4 см және 5 см тең. Көлемі осы шарлардың көлемдерінің қосындысына тең шардың радиусын табыңыз. Мен ең бірінші көлемнің формуласына салдым және 3 радиус бергендіктен үшеуінде қостым. Үшеуінде қосқаннан кейін бізде 6-ның кубына тең болды, үшеуінің қосындысы, сонда бізде радиусымыз 6-ға тең болады. Бұл кезде біз тек радиусты табуымыз керек. Радиусты нешеге табуымыз керек. Жақсы отыра қойыңыз. Сонымен қарай. Енді әрмен қарай сабағымызды жалғастыратын болсақ, бәрімізде телефонымызды алып, актімен жұмыс жасаймыз. Яғни, Learning Apps деген программа арқылы сіздерге тапсырма беремін. Сол тапсырманы орындай қойыңыздар. Тапсырманы орындай қойыңыздар, тездеп, және сабағымызды әрмен қарай қорытындылаймыз. Орындадық па? Жақсы. Осы актіні пайдалану арқылы қай фигура айналу денелердің қайсы айналу денесі жатады, соның ішінде қайсысы шарға, қайсысы конусқа жататынын табуымыз керек. Енді сабағымызды қорытындылау мақсатында тест есептері берілген. Яғни біздер 11 сынып болғандықтан ұбт-ға бізде математиканың шардың көлемдерін табуға есептер кездеседі. Сондықтан мына 4 есепті қазір шығара қойып, арттан тесттің жауаптарымен тексере қойып. Тесттің жауаптарын бір-бірімізден жұппен тексере қойып, қасымыздағы оқушымен жұппен. Бірінші есеп, екінші, үшінші, барлығы 4 есеп бар, жұппен тексере қойыңыздар. Егер жауабын тексеріп болсаңыздар, мен жауабын ашам, содан қарай қойыңыздар тесттің. Ауыстыра қойып, дәптерлерімізді бір-бірімізбен. Дәптерімізді ауыстырып болсақ, тесттің жауаптарын қарай қойыңыздар. Кімде А, Б, А, Д деген жауаптар шығатын болса, бұл тесттің жауабы дұрыс болып есептеледі. Бір-бірімізге. Енді бүгінгі сабағымызды қорытындылау мақсатында рефлексия, яғни нені білемін, білгім келеді деген сұрақтарға жауап бере қойып, мына топтан бір оқушы айта қойыңыз тездеп. Кім айта қойыңыз? Келесі айта қой. Екінші бір оқушы Марта айта қойыңыз. Нені білдіңіз, нені білгіңіз келеді, нені білемін. Жалпы бұл тақырыптан тосылы шардың радиусын табуды білемін. Ал бүгінгі тақырыптан шардың сегментінің көлемін табуды үйрендім. Жалпы бүгін келеді тағы шардың көлеміне қатысты есептерді шығару болады. Рахмет, жақсы. Диана? Тақырыптан мен шардың көлемін білдім. Шардың периметрінің формулаларын, ал бүгін келеді шардың сегмент туралы есептеді. Жақсы, жарайсыздар. Олай болса, үйге тапсырма 28-де 4 және 28-де 7. Топ басшыларын бағалай қойыңыз. Кімді бағаладыңыз? Бірінші топ кімді бағаладыңыз? Және екінші топ айтыңыз. Жұмыстай қысыралдың жұмысына сосын
жалпы балын айта алмайсыз? Неше бал бердіңіз? Алтындікі 14, Мұқағалиев Болғандікі 13, Құтаева Жаннұрдікі 9, Асылгүлдікі 8, Дінастікі 8, Байжанова Ақсұлу 9. Иә. Жалпы бірден бастап 10-ға дейін балды неше балды беретін болдыңыз? Ең жоғары балл тұрған? Алтын ба? Алтын мен кім? Думан, жақсы жарайсыздар. Келесі екінші топтан. Бізде Іздікбаева Мадинаға 9 балл беремін, Базарғалиев Махаббатқа 9 балл, Ануар қызы Нұрай 8, Исқалиева Марта 8, Аринас 9. Жақсы жарайсыздар. Осы күнімізге бағым жақсы. Сау болыңыздар.